пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям тайифтан өте қайғырып келді үмміханидың үмма хани әбу тәліптің қыз соның үйіне кірді ади деген бір арабтың қорғанында кірді сен уағыз қылмайсың құран оқымайсың деп не қылдырды пайғамбар кейін оның қорғанын алмады Пайғамбарым саллаллаху алейхи асалам денесінің бір қан жоса ұйықтап жатқан уақытында сақыр сұқырдан кімдер екен деп көзін ашып оянып қараса үйдің айналасында әкесінің сауыт сайманын киген әкесінің қылышын баған алған уммахани әбу тәліптің қызы әзірет әлінің апасы умма қаниды көріп ей ғып жүрсің дегенде я, мұхаммед о бауырым сізге мекке мүшіріктері мекке кәпірлері дұшбанды қылмасын деп сізді қорып жүрмін деді қараңыз міне хашилардың қыздары да осындай болғанда бұлар біздің апаларымыз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам меккені фатх қылды мұсылмандар меккені жеңді он адам өлтірілу керек еді соның бірі ума ханиден аман тіледі әзіреті әлі қолында алла разы болсын қылышпен өлтіремін деп қуып келгенде ума хани әзіреті әлінің қылышын ұстады қолын ұстады пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мен бұған амандық бердім деді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи кеше таиптан келгенде қыз басымен әйел басымен өзін қорғап ұқтамастан қылыш асынып қылыш жалаңаштап жүрген умма ханиды көз алдына келтіріп уммахани кімге амандық берсе біз соған амандық береміз деді иә уммахани әлиді ашуландырма кім әлиді ашуландырса ол аллахты ашуландырадыі иә әли умақа неге шамаң келмей қалды ғой дегенде у аллаха я расулалла кім май қалдым деді міне хашимладың қыздары да осындай болған хашим қыздары да енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям он екінші оныншы жылдары мадинадан адамдар келіп исламды қабылдады бірінші он екі адам кейін жетпіс бес адам сол жетпіс бес адам исламды қабылдағанда иә аллахтың елшісі мадинаға көшіп барсаңызшы мадинада ол алдыняс еді көшіп барсаңызшы біз сізді малымызды жанымызды қорғағандай қорғаймыз бірақ бір шарт бар ислам күшейсе ислам күшейсе сіздің әскеріңіз жеңімпаз болса бізді тастап меккеге қайтып келмейсіз ба дегенде пайғамбарымыз саллалаху алейхи уассалам менің қайғым да қуанышым да ей мадиналықтар сіздер сіздермен деді міне енді мұсылмандарға хажратқа рұқсат берді мұсылмандар түнде жасырын кетіп жатты бірде әли келді Я расулалла мен де кетейін деп еді я, Али, сен кейін кетесің деді бүкіл мұслымандарды меккеден шығарды сол вақытта мекке мүшіректері дәіл надва деген жерде кеңес құрды дәіл надва деген жерде кеңес құрып Әй мекке мүшіректері Әй мекке ақсақалдары мұхаммед ясіриптен мәдинадан өзіне одақтас тауып алды мұсылмандардың бәрі кетіп жатыр бұндай болса ертең олар бізге үлкен күшпен кеп бізді қинап қояды бірақ мұхаммед өсерде мұхаммедті не қыламыз дегенде біреуі үй тұтқынында қыламыз яғни домашний арест қыламыз деді болмайды оның жақтастары әкетіп қалады деді оны да сүргін қыламыз деп бұл барған жерін бұзады деді әбужахл тұрып айтты бұны өлтіру керек деді е бұл хашмұлдары бар қой, қалай олармен соғысамыз дегенде әрбір ұрудан бір бір қамқор жігіт кіріп мұхаммедті өлтіреміз бүкіл арабпен хашмұлдар соғыса деді бұған шайтан бұзық адамның түріндеге дұрыс шешім деп шешім қабылданды Мен енді сол кезде алла ва тағала өзінің пайғамбарына көш деп хижрат қыл деп бұйрық берді үйінің жан жағының бәрін қаншер жігіттер қоршап тұрған уақытында алла субханла тағала өз пайғамбарын енді деді қараң әлем болғалы бүкіл адамдарын шығарып жіберіп жағыз өзі қаған бірде бір адам мұхаммед саллаллаху алейхи уасалам аллахтың пайғамбары әлиді шақырды иә әли деді мынау арабтардың аманаты бар деді қараң пайғамбарымыз Мухаммед әмин болған ғой шыншыл Мухаммед болған ғой пайғамбарымызды өтірікші кәззап сиқыршы деумен ана меккеде пайғамбарымыздан басқа аманатқа тура адам жоқтығынан бүкіл байлардың алтыны пайғамбарымыздың қолында болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Али, мынау алтындарды иелеріне беріп кейін сен мадинаға сапар қыл сен менің орнымда менің демімді шығарып жат деді қараңыздар алланың құдіретін қараңыздар кеше он жасында мұхаммедті мен қорғаймын мұхаммедтің дінін мен қорғаймын деген Али мұхаммедтің орнында жатыр мұхаммад саллаллахуйхлм орнында жатыр бұны ауқат күтіп тұрған жоқ бұны қошемет күтіп тұрған жоқ бұны қанішер жігіттердің өткір қылыштары қанжарлары найзалары күтіп тұр болды деп пайғамыр демін қылып жатты қараңыздар өз пайғамбарына өз жанын 25 жасында құрбан қылды Али.